Бұл облыс орталығындағы Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектеп. Қабырғалы қаламгер есімі білім ошағына 2017 жылы берілген. Міне сол кезден бастап оқу ордасы жазушы мұрасын жаңғыртып дәріптеу мақсатында біршама жұмыс атқарды. Қазіргі таңда мұнда 1000-нан астам оқушы білім алады. Ал жаңадан ашылған музей оқушыларға жазушы жайлы одан әрі тереңірек білуге жол аша түсері хақ. Бұл музей өскелең ұрпаққа маңызы зор деп ойлайым. Алла жазса біздің оқушылар, әріптестер Сәкен Жүнісовтың атын тек қана қала емес, облыс, республика, халықаралық деңгейде атын шығарады деп айта аламын. Белгілі жазушы бұрынғы Көкшетау облысы Кішкене Көл ауылында дүние келген. Асқан таланты үшін көптеген қазақ зиялылары Сәкен есіміне сері атағын жалғап қоса айтқан. Қаламгер 120-ға жуық пьесаның авторы. Сол құнды мұралардың басын қосып музей ашуға ұсыныс жасағандардың бірі жазушының көзін көрген інісі Құдайберлі Мырзабек. Кешегі ғабеңдердің, мұхаңдардың үлкен үлгісін алған ұлы тұлғалардың жалғасы еді. Сәкен Сері Жүнісовтың қасында өз басым көп жүрдім. Алдыңғы жылы Мәлғабдулин музейіне реконструкция жасалып, экспозиция жасалынған кезде сол экспозициялық залдардағы витриналарды екіге бөліп, сол Сәкен Жүнісов атындағы мына 18-ші мектепке және Красноярдағы 3-ші мектепке сонда келісім жасап, соларменен ақылдаса отырып, кабинетке қол жеткізіп, сол бүкіл жәдігерлерін екеуінің де жинақтап, екі жерде екі музей ашуға ниет еткен. Оның біреуін былтыр ашып үлгердік. Музейдегі жәдігерлердің барлығы жазушының өзі қолданған заттары мен қаламынан шыққан еңбектері. Ал негізгі қор әлі де толыға түспек. Абзал Азаматұлы, Василий Бережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.